Өңірдің бас полицейі Марат Төлебаев Ғабит Мүсірепов ауданына сапармен барды. Полковник Шалғайда жатқан Чистополе ауылындағы ахуалмен танысып, учаскелік инспектордың есебін тыңдады. Жыл басталғалы округте 21 қылмыс пен 300-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Департамент бастығы қару иелеріне қатысты бақылауды күшейтіп, қылмыстарды ашу жұмыстарына қарқын қосуға жеттігін айтты. Тағы ауылдық жерде жиі орын алатын мал ұрлығының алдын алуға да баса назар аударуды тапсырды. Жиын барысында Ғабит Мүсірепов ауданының әкімі жергілікті полиция бөліміне 20 рация мен 5 планшет табыстады. Бұдан бөлек Марат Төлебаев Чистополе ауылының 5 тұрғынын қабылдап, олардың базыналарын тыңдады. Және түйткілдерді шешу бойынша полицейлерге бірқатар тапсырма жүктеді. Кейін Шөптікөлдегі жетім және ата-ана қарауынсыз қалған балаларға арналған мектеп-интернатқа бас сұғып, тәрбиеленушілерге спорт жабдықтарын сыйлады.